Костанай қаласында жаңадан бой көтерген Береке шағын ауданында әлі күнге мектеп жоқ. 2021 жылы басталған білім ордасының құрылысы созылып кетті. Көрші шағын ауданында орналасқан мектеп лық толы. Мұнда ілге алмаған көптеген шәкірт қаланың бірнеше мектебіне тардай шашырап кетті. Өңірдегі тілшіміз Гүлнұр Мұратқызы тарқатсын. Юбилейный шағын ауданында 47 берекеде 40 көп қабатты баспананың бой көтеретінін жергілікті билік осыдан 5 жыл бұрын жариялады. Соның жартысынан астамына тұрғындар қоныстанып болған, ал мектеп әлі біреу ғана. Нағима Көшжанова ауылдағы білім ордасы жабылған соң былтыр 3 немересімен қалаға көшіпті. Балаларды үйінің жанындағы мектепке орналастыра алмай, алысқа қатынап қиналған. Ой, қиын болды ғой. 122 мектепке апардым, 2 Қостанайға. Пасты 15 Астанопа, бала. Тоғырып қалады. Көп тұрамыз, көп бөтеміз автобусты. Сол береке ашша кел тезірік. Балалар, ату, көп класты, бала. 36 бала. Қос шағын аудандағы жалғыз Абай атындағы мектепте биыл 6 бірінші сынып жасақталған. Сыймағандарын қаладағы 5 білім ордасына бөліп жіберіпті. Действительно, на сегодня она переполнена. Абай мектебінде бала саны өте көп. 1200 оқушы шақталған білім ордасында 2000-ға жуық бала бар. Бұл мәселе Береке шағын ауданында 980 орынға шақталған жаңа мектеп ашылғанда ғана шешіледі. Берекедегі мектептің қазығы 21-ші жылы қағылды. Құрылыс жұмыстары биыл мамыр айында аяқталып, 1-ші қыркүйекте шағын ауданның тарыдай шашылған балаларын жинауы тиіс еді. Алайда құрылыс материалдары қымбаттап, мердігер жұмысты орта жолдан тоқтатқан. Құрылыс 1992 жылдан бастап, осы мамырдың 23-ші жылға дейін тоқтап тұрды. 1,2 миллиард фондтан бөлінді, дополнительный средства. Қалған сумманы облыстық бюджеттен бөлінеді. Сонымен 3 миллиард бөлінген мектептің құрылысын 4 айда аяқтаймыз дейді басшылар. Бұл шағын аудандарда балабақша атымен жоқ. Биылғы санақ бойынша мектеп жасына дейінгі 1400 бүлдіршін бар. Гүлнұр Мұратқызы, Ғабиден Жоқышев, Атамекен Бизнес, Қостанайдан.